лорд мектеп лицейнің оқушылары облыстық полиция департаментінің кинологиялық қызмет орталығына барды бүгінгі таңда мұнда елу ит бар олар із кесуге айдауылда жүруге есірткі және жарылғыш заттарын іздеуге үйретілген инспектор кинологтар төрт аяқты көмекшілермен бірге жедел тергеу топтарының құрамында қылмыс орындарына барып тергеу әрекеттеріне қатысады балаларға ақылды жануарлардың өнері көрсетілді жалпы былтыр қызметтік жануарлар арнайы орындарда үш жүз жетпіс үш рет қолданылған олардың көмегімен 346 қылмыс ашылды соның ішінде ұрлық жүз үш денсаулыққа ауырлығы түрлі дәрежедегі зақым келтіру жиырма бір тонау төртеу көлік құралын жымқыру мақсатынсыз иеленіп алу екеу адам өлтірудің екі фактісі және басқа да қылмыстар бар сонымен қатар иттердің көмегімен 24 төрт қылмысы әшкереленді заңсыз айналымнан жүз жиырма бір астам марихуана, 57 грамнан астам ғашыз және 2 -да 5 келіден астам синтетикалық есірткі алынды.